Барлықтарыңызға сәлеметсіздер ма? Қалдарыңыз қалай? Бүгін 5-ші желтоқсан 2018 жыл. Мен қазақша сөйлеймін. Маңғыстау облыстық соты. Кеше 4-ші желтоқсан. Менің жолдасым Жұмаев Абеннің соты болды. Апелляциялық соты. Сот толықтай әділсіз өтті. Ешқандай әділдік жоқ Қазақстанда. Сот системасы, сот жүйесі жоқ, құрыған, шіреген. Міне, бүгін жолдасыма 3 жыл кесілді, апелляциялық сотта ешқандай жақсы жаңалық болған жоқ. Алдыңғы бірінші инстанциядағы соттың шығарған шешімін өз күшінде қалдырды. Бүгін менің сотым болды. Сот болғанда уголовный емес, рассмотрели апелляционное рассмотрение, постановление судьи Кинжалиева и ходатайство прокурора. То есть отменили постановление судьи Кинжалиева. Дальше меня будут судить по той же тяжелой статье 179, часть 2. Я опасная женщина. Так. Даже мужчине не присудили такую статью. Ер адамға бермеген статьяны, әйел адамға беріп, 179 статьяны, екінші часть пен мен сұтып жатыр. Онда даже условный срок та қарастырылмаған екен. Сол, әкесі кетті, шешесін қамаса, 4 баланың жағдайы не болмақ. Их это вообще нифига не волнует. Қазақстан сондай мемлекет. Міне, қолдаушылар бар. Кеше біраз туладым, ашуым келді, айқайлап алдым. Сотта әділсіз болып отқаннан кейін жаным шыдамады. Жыла, тула, асыл өл, их это не волнует. Хоть вешайся, хоть расстрели себя, их не волнует. А, кстати, я еще хочу сказать, это была сверхустановка. Сегодня они 100% на 200% доказали, что это была установка сверху. То есть прокурор вчера, когда было оглашение, мой сын заметил, прокурор дрожал, у него руки тряслись, у него глаза бежали туда-сюда. Он со страхом шел против моего супруга. Біле отыр, бірақ жоғарыдан беріліп тұрған приказ болғандықтан ол ешқандай қарсы шыға алмады. Сол енді қалғанына жігіттер, қолдаушылар айтып жатар. Я рахмет барлықтарыңызға. Держусь, конечно. Всем спасибо за поддержку, всем спасибо. Да, я держусь, я до конца буду держаться. Спасибо всем, я вас всех люблю.